Ахан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті тілдер дамыту орталығы атынан барша профессор оқытушылар құрамын, барша білім алушыларды келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршамызға белгілі, биылдан бастап Наурыз мерекесі ерекше форматта Наурызнама 10 күндігі деп тойланып жатыр. Әр күннің белгілі бір атауы, мақсаты және тақырыбы бар. Бұл мерекені көрсу айт мерекесі, амал мерекесі бастап жатыр. Бұрын тек батыс өңірінде ғана тойланатын мереке қазір Қазақстанның барлық оң өңірлерінде деліп үлкен мереке ретінде тойлануда. Одан кейін қайырымдылық күні, ұлттық киімдер күні, шаңырақ күні, ұлттық салт-дәстүрлер, мәдениет күні деп тойлануды жоспарға қойылып жатыр. 22 Наурыз ұлыстың ұлы күні. Біздің университетіміз үлкен ауқымды шара ретінде киіз үйлер тігіп, ұлттық тағамдар дайындап, ұлттық киім киіп, еңбек ардагерлерін шақырып, үлкен мерекелік шара жыл сайын өткізіп келеді. Ал бүгінгі күнге келетін болсақ, 19 Наурыз жаңа ру күні деп жатырмыз. Бұл жаңа ағаштар, жаңа көшеттер егу күні. Ол тек жаңа ағаш егу күні емес, сонымен қатар жаңа ойлар, жаңа идеялар туындайтын күн деп айтуға болады. Сондықтан еліміз жаңа бағытта дамып, өсіп, өніп, көркейіп, гүлдене берсін деп айтқымыз келеді. Наурыз баршаңызға құтты болсын, ұлыс оң болсын.